Экспо 2017 көрмесіне әзірлік жұмыстарын ширату керек. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы арнайы жиын өткізіп, үкімет мүшелеріне осындай міндет жүктеді. Ал көрме нысандарын салып жатқан компания жетекшілерін босаңсымауға шақырды. Шіліңгір шілденің ортасы, елдің бел жазып, аяқ суытатын шағы қазір. Соған қарамастан Ақордада үлкен жиын. Себебі қаралатын мәселе мемлекеттік маңызға ие. Экспо халықаралық көрмесі. Шараның өтетін уақыты жақын, ал құрылыстан өзге жұмыстың барысы баяу. Елбасының үкімет мүшелерін тек жинауы да содан. Құрылыс жұмыстары барлығы жүріп жатыр бір жағынан, екінші жағынан басқа шаруалар өте үлкен, құрылыстан да үлкен дайындығы. Жұрттың жердің барлығына ол жөнінде ақпарат беру мәселесі. Не істеп жатырмыз, не қылып жатырмыз. Шақыру басқа мемлекеттердің уәкілдерін бізге осы жағдайда мәдени мәселелер өткізетін туристердің келуі, халықтың келуі бізге осы жақ өте кейіндеп жатыр. Әлемдегі ахуал күрделі, қаржы қат. Соған қарамастан ел билігі көрмеге қажет қаражатты толық бөлді, бірақ игерілуінде кілтипандар бар. Басқару сеніп тапсырылған азаматтар ұрлық қарлық жасап қамалды, имидждік нұқсан келді, ал жұмыста жүйе жоқ. Есть много проблем технического характера, несогласованность, затягивание решения вопросов, слабая организация работы. Көрме мемлекеттің мүмкіншілігін көрсету керек, сондықтан оған келушілердің саны неғұрлым көп болса ләзім, бірақ бұл уақытта атқарылып жатқан жұмыстар көңіл көншітпейді. Наша главная задача на самом деле является привлечение иностранных участников. Мы активно работаем со 100 государствами, международными организациями. Если не будет международного участия, не будет Экспо. Понял? Конечно. Как минимум 100 должно быть, ни одного еще ни с кем не заключено договора. Вот вся твоя работа. Садись. Спасибо. Будешь отвечать лично. Шараға келушілермен келіссөз жүргізуде қатысушылардың қатарын арттыруға күш қоссын деген мақсатпен көрменің арнайы комиссары да тағайындалған. Бірақ президент оның да жұмысын қатаң сынға алды. Продолжаем. Работаем по плану сейчас. Какой план? У тебя ничего нету. Вот все поручения. Что за план такой? Пять стран. Ни один договор участия на выставке не подписан. Президент жауапты, құзырлы барлық үкімет мүшелерінің есебін тыңдады. Кеңес берді, тапсырма жүктеді, сын айтты. Соңғысы басымдау, себебі жұмыста мін көп. За 93 дня, да. 3000 мероприятий должно быть. Ты это все расписал? У нас вот разработан специальный план открытия и закрытия выставки. Экспо Лашуна, Сковид Гарден, Великобритания, театр Шахов Жатрмас, Жаб... Кімді шақырып жатырсыз? Великобританиядан Сковен Гарден. А жабуына сіз өзіңіз кездескен ал, Ласкалы театр. Оны көрейін деп келіп отырған жоқ. Қазақстанның өнер адамдарын көрсетті. Ешкімді шақырудың қажеті жоқ әртістерді жан жақтан. Жиынға үкімет мүшелерінен бөлек көрменің құрылысымен айналысып жатқан мердігер компания жетекшілері де шақырылды. Олардың да босаңсуына жол жоқ. Елбасы шалыс басқан жауап береді деп әрқайсысын ескертті. Доверили такой большой проект, большие деньги, мы могли других привлечь, а не вас. И сейчас вы будете, если подводить, даже в середине строительства я вас уберу оттуда. Занимайтесь, и чтобы проекты были, шли по графику. Ты нашел название? Мега. Мы название... Живек Жолов. Шухвый путь. Очень хорошее название. Мәселенің тағы бір ұшы экономикалық пайдада. Экспо көрмесі ел қазынасына кіріс әкелу керек, бірақ әлі әзір келемдеушілердің саны аз, ал демеушілер тіптен төбе көрсеткен жоқ. Осыған орай президент бірнеше нақты тапсырма берді. Каждый руководитель государственного органа, ведомства, национальных компаний везде должны говорить о выставке в ходе своих поездок за рубеж, переговоров, заседаниях межправкомиссии. И везде, везде, где вы бываете, всем министерствам касается, и всех акимов. И не просто упоминать, а разъяснять суть, цель, задачи. Келес тапсырмалар мыналар. Әуелі, болашақтың энергиясы деген көрменің тақырыбын ашу керек. Инвестициялар және даму сондай-ақ энергетика министрліктері бірлесіп осы мәселемен айналысады. Павильондарда тақырыптық жобалармен толықтыру керек. Шараға қатысушылармен бұл бағытта қоян-қолтық жұмыс істейді. Екіншіден шараға трансұлттық компанияларды тарту маңызды. Бірінші кезекте Қазақстандағы компанияларды. Бұл іспен премьер-министр жеке айналысады. Ал көрменің насихат жұмысын премьердің бірінші орынбасары өз бақылауына алады. Ішкі істер министрлігі ұлттық қауіпсіздік комитеті Сырбар сыртқы барлау қызметі қауіпсіздік мәселелерін мықтап қолға алуы тиіс. Білім және ғылым министрлігі болса, қонақтарды күтіп алатын ерікті жастарды қазірден әзірлеуге кірісу керек.
Вот будут ехать люди в Астану, заранее проработать, что они посетят другие регионы Казахстана по туристическим маршрутам, которые мы будем предлагать. Интересно. Самрук-Казна, совместно Эйр-Астана, Казахстан-Теміржоло. Поручаю проработать вопрос включения в стоимость авиа железнодорожных билетов права бесплатно посещения выставки. Президент ысырапшылдықты болдырмауды тапсырды. Әр тиынның мақсатты жұмсалу керектігін қадап айтты. Кәрім Мәсімовке үкіметтен экспо көрмесін ұйымдастыру және өткізу жұмыстарына жауапты тұлғаны бекітуді тапсырды. Ал президент әкімшілігі елбасы тапсырмаларының орындалуын қадағалайды. Бәріміздің алдымызда тұрған үлкен міндет, үлкен сын. Жақсылап өткізуіміз керек. Алғаннан кейін бұны енді дүниежүзінің алдында ұятқа қалмауымыз керек. Өткізе алатынымызды мен білемін. Жиын соңында мемлекет басшысы жоспарға сәйкес экспо нысандарының құрылысы 2016 жылдың тамыз қыркүйек айларына дейін аяқталу керектігін қадап айтты. Қалған уақыт шара алдындағы соңғы әзірлікті пысықтауға арналады. Бауыржан Бақытбекұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен, Астана.